Assalamu alaikum kumbantı dostlar. Kurmetti jinalgan kavum. Asana'nın töründe tuğan jerim Kazakstan'dağı jege şarmaşılık keşimden ikinci sanına hoş geldinizler. Sizlermen kavuşkanıma şeksiz konuştumun. Bugün geçtirimizi esek kelpeytin ademi eseliklerge tolduğlarımızga tilektespin. Assalamu alaikum dear ladies and gentlemen. Good evening my dearest friends. For me, it's a great honor to be here. I'm really grateful to perform in front of you. There are no words which can express all my respect for your love that you give me. I wish you to enjoy every moment of this time with me. Thank you for your coming. Welcome to Kazakhstan! Жастайдан осы әнге сүйсініп өстім. Уақыт өте келе есейе келе күл әлем көз тіккен тойларға бақ сынасу үшін баратын жасқа келгенде әр байқауға осы әнге баратын тұғым. Және де бұл әнді маған дейін неше түрлі әлемнің ең мықты деген маңдай алды әншілер орындады. Бірақ әр адамның өзіндік қолтаңбасы болады. Осы әнді мен өзімнің болмысыма, өзімнің ішкі жан дүниеме сай келеді деп продюсерлік, өңдеушілік қызметін атқарып осы әнді басқаша қылып жасауға болатынмын. 7 жыл бұрын IMC жобасында жалпы сол костюмге ең алғашқы рет орындаған бестеріңізде шығар. Қай ән екен, бір ауыз қаншасыздар. Yeah!
dear friends. Music has an extraordinary power to bring people together. And tonight, as we gather to celebrate its magic, I want to take a moment to reflect on something deeply meaningful to me. As a goodwill ambassador for IOM, the United Nations Migration Agency, I had the honor of using my platform to raise awareness about an important cause. Together, let us strive for a world where every individual is protected and be given all the opportunities. And now, let's let the music take us on a journey once more. Kıymetli dostlar, Kazak balları talantlı kim bilem, bırak aralarımızı ülke güzel başar, ağırca bir meydandan aldır o değil. Adalmış sözlerde aldıratın olsam, birilerimiz istedim olarsa, birilerimiz istedim olarsa, ben Birikken Ulttar Uyumunda kazır Kuşkon Agentliğinin kızmetkerimin, elçisimin. Her kaşan öz konsertlerime kıyın ömürlük jalaydağın adamlardı, osal migranttardı şakırıma tırsam. Osal mümkündüğümde faydalanı oturup, muzika degen, o bibitçiliktin, jaksılık bir ümittin jarşısı bola bilgene bar septiğimde tekizuge tırsam. Әр адам қорғалатын және барлық мүмкіндіктер берілген әлемде өмір сүру қажет. Менімен бірге осы саяхаттың бір бөлігі болғаныңыз үшін сіздерге мың мәрте рахмет айтамын. Келесі әнге дайынбыз ба, ағай? Айтсам жүрегің езілеп қана сала береді. Неге десеңіз, ешкім өзіңіне болып тұрмайды. Құрметті ағайын, өздеріңізді білесіздер. Мені осы күнге дейін бағып, қағып, тәрбиелеп, оқыс жасаған қылықтарым болса, ескертіп, түзеп, осы күнге дейін жеткізген музыкаға баулыған десек те болады. Өйткені мен 5 жасында аматайымыз 23 жас шамасында болу керек. Ол кісінің артрит деген ауру бар тон аяғында. Артрит дегенде араларыңызда медицина саласына жақындар болса біле жатар. Артрит деген аурумен адам негізі 5 минуттан артық тұра алмайды. Бір орында 5 минуттан артық тұрса аяғы қақсап қала береді. Бірақ сол қиыншылыққа төтеп беріп, менің
болашағым үшін азанымен күнде-күнде музыка мектебіне ең үздік, ол кездегі Ақтөбе облысында ең үздік ұстаздарға апарып дәріс алдырған менің анамның еңбегі менің қазіргі таңда әлем бойынша алып жатырған көптеген марапаттарым, беріп жатырған концерттерім, азы көпті жетіп жатқан жетістіктерім сол кездегі менің мамамның 5 секунд қиналғанына тұрмайды. Мама, жүз жасаңызшы, сізді қатты жақсы көремін. Осының бәрі сіздің арқаңыз, мама. Әжетайымды да бір көрсетіп қойыңыз. Қасында. Осы кісілер біздің әулетті екі жақта бағын қағып өсірді. Иә. Рұқсат болса, бір нәрсені айта кетейінші. Неге екенін білмедім, біз ер балалар бәріміз анаға жақын боламыз ба? Көзі тірісінде бабамыздың еңбегін толыққанды айта алдым ба, айта алмадым ба деген сұрақ жиі мазалап бастады. Негізінде музыка мектебіне бармай тұрып, маған ең алғашқы болып, Еркемай деген күйімен домбыраны үйреткен менің атам туған. Құдай берген Айтбайұлы сол папамның еңбегі бізді күні бүгінге дейін папамның бір ғана сөзі қатты есімде қалды, енді ол мәңгілікке ұмытылмайды деп ойлаймын. Мен сені қадірлейсің десең, халыққа қадірлі бол. Халықтың алдында Дінмұхаммед Қонаев айтып кеткенде қанша биікке көтерілсең де халқыңнан жоғары бола алмайтындығыңды ұғын деп айтады. Сол себептен асқардау әкелеріміз өнегелі ақыл айтатын әкелеріміз көп болсын. Құрметті ағалар, құрметті жиналған қауым, баршаларыңызға мың мәрте рахмет. Сөйлеп, барлықтарыңызды мезі қылмай қояйын. Кім менің шығармашылығыммен жақын таныс, сол кісінің бәрі біле жатар. Менің ойымша түйсігінде бірдеңе бар адам ешқашанда қалай болса да соғысты қолдамау керек. Құдай ешқашанда басымызға ондай бәлекетті бермесін. Ұлан ғайыр Қазақстан деген рухани құндылықты
әдеп ғұрыпты, татулықты, көп ұлтты болсақты, бірлікті, күллі әлемге мақтаныш пен насихат деп жүрген Қазақстан деген ұлы елдің өкілі екендігімізді мәңгі бақи жар салып мақтанып жүрейік ағайын. Әрқашан еліміздің тұғыры бекіп болғай, өскелең ұрпақ, біз жаралмаған қамалдарды жарып, біз шығамаған шыңдарды бағындырып, еліміздің мерейін одан әрмен үстем ете берсін. Керегесі кең, кіммен де болса терезесі тең, Қазақстанымыз жасасын. Татулықтың бірлігі деп жатырмын біздің елімізді. Құдай басқа бермесін, бірақ сәбидің өзі тыныштықты, елдің ішіндегі қаймақтың бұзылмауын армандап кеткен сәттер қазір әлемнің түкпір-түкпірінде орын алып жатыр. Өкінішті әрине, бір сөздерімде айтқандарымды естіген боларсыздар, естімегендер болса қайта бір қайталайын. Жалпы біз сәбилерге көп нәрсені үйретеміз ғой, тәрбие береміз, әрбие үйретеміз, сан үйретеміз. Бірақ үлкендер, біз мейірімді болуды үйренуіміз керек солардан. Мейірімсіз болып бара жатырмыз, мейірім кетіп бара жатыр. Түсінесіздер ме? Біз дана халықпыз, ұлы халықпыз, әлемнің қай түкпіріне барсам да қонақ жайы қарсы алып жатырған Қазақтың қаршадай баласына үлкен құрметін көрсетіп жатырған ақ жүректі басқа ұлттың өкілдеріне кездесіп жүрген жайым бар. Біраз мемлекетте болдым, біраз ұлт өкілдерімен тіл табыстым. Бір түсінгенім, жаман ұлт, жаман ұлт дегендерді бұрын соңды естіп қалып жататынмын негізі. Сол жаман ұлтты көрмедім мен, ағайын. Жаман ұлт жоқ қой. Ұлттың жаманы болмайды. Әлемнің қай түкпіріне барсақ та қонақжай, кемеңгер, дана халықтың өкілі ғой бұл балдар деп бізді сүйіп кереметтей қарсы алып жататын сол себептен дәл бүгінгі күні рұқсат болса баршаларыңыздың аттарыңыздан бізге қонаққа келіп отырған 15 мыңға жуық әлемнің 80 мемлекетінен келген жанкүйерлерімізге, қонақтарымызға, барлық қазақтардың атынан қош келдіңіздер достар деп айтайық. Менің қолымнан не келсін? Не келсін қолымнан? Мен өзімнің музыкамды, өзімнің шығармашылығымды жұмсақ күш ретінде пайдаланып жатқандығымды бәріңіз білесіздер. Біз ұлтқа, нәсілге, дінге, тілге бөлінбей, бір аспан астында осы жер шарында бәріміз Алла тағаланың жаратылған пендесіміз. Бөліп жаратын түгі жоқ. Бәріміз көп болса бір орта есеппен 56 жыл өмір сүреміз. Біз бұл жерге келгендеміз. Мен мемлекет айтып тұрған жоқпын, бұл планетаны айтып тұрмын. Біз бұл планетаға жер бедеріне иелік етпейміз. Біз емес оның қожайыны. Оның қожайыны Алла тағала. Біздің ешқандай да қауқарымыз жоқ Алла тағаланың алдында. Әлемде бейбітшілік болсын, бірлік болсын, тіліміздің тұғыры мәңгі болсын дей тұрғанмен барлық тілді де құрметтейікші. Барлық халықты да құрметтейікші. Барлық
aşık olan ağaylarımın, kuşlarımın, elimin her türlü oldukularımın, her türlü bilgilerimin baktı, bayadı, tadı, dertte, ədimi, kumur geçişi, Kazakistan'ımız bəngi olsun.